Қоғамдағы ұстаз мәртебесін арттыру мұғалімнің өз қолында. Алаш айнасы газеті Алматы қаласындағы нөмірі 178-ші лицейдің мұғалімі білім беру саласының үздігі Елмира Рапилованың мақаласын ұсынады. Үзінді тыңдайық. Қазіргі қоғамдағы ұстаздар мәртебесі туралы сөз қозғар алдында қазақтың хас батыры Бауыржан Момышұлының ұстаздық ұлы құрмет, себебі ұрпақтарды ұстаз тәрбиелейді. Болашақтың басшысында, данасында, ғалымында, еңбекқор егіншісінде, кеншісінде ұстаздар өсіреді. Өмірге ұрпақ берген аналарды қалай ардақтасақ, сол ұрпақты тәрбиелейтін ұстаздарды да сондай ардақтауға міндеттіміз деген сөзі еске түседі. Қоғамда мұғалім мәртебесі туралы әртүрлі пікір қалыптасқан. Дегенмен де білім мазмұнының өзгеруіне байланысты мұғалімге деген көзқарас та талап та өзгеруде. Айқын газетінде еңбек еткеннің еңсесі биік атты мақала жарық көрді. Малдың еті кисең киім, жесең тамақ ретінде қажетке жараған. Елбасы қашанда әлеуетін арттыру мақсатына арналған жобаларды, оның ішінде мал шаруашылығын дамыту мәселесін өз назарынан тыс қалдырған емес. Ақмола облысы Целиноград ауданы Приречный ауылының тұрғыны Гүлназия Бөкенбаева жеке қожалық ашып, мал шаруашылығын дамытып отыр. Орайы келсе, орағор деп халқымыз бекер айтпаса керек. Бізде өз шаруа қожалығымызды құрып, мал шаруашылығымен айналса бастадық. Содан бері осы кәсіпті дамытып, соның несібесін көріп отырған жайымыз бар. Құдайға шүкір, дербестіктің көктуі желбірегелі бері, еліміз жыл санап өсіп өркендеп, олқылықтардың орнын артығымен толтырып жатыр. Тек біз ғана емес, алғашқы жылдары тоқырауға ұшыраған жергілікті шаруа қожалықтары бүгінде біраз қор жинап, тындырымды тірлік атқарып, еңселерін тіктей түсті. Бізде малымыздың санын өсіріп, жұмысымызды арттырып, табысымызды еселеп отырмыз. Кез келген кәсіпті аяғынан тік тұрғызу оңай шаруа емес. Қандай да бір қиындықтарға кезігесің. Ал Сарыарқа Самалы газетінде Нұрлы Ертіс бағдарламасы бойынша Елордадан екібастұзға қоныс аударған көп балалы отбасылар туралы мақала жарық көрді. Балалар өзгенің босағасына жалтақтамай, өз шаңырағында өсіп өнгенін қалаған 300-ге жуық шаңырақ ағымдағы жылы Нұр Сұлтан қаласынан екібастұзға қоныс аударды. Отбасын құрғалы Нұрсұлтан қаласында 7 жыл пәтер жалдап тұрдық. Қалтамызға қарай қаланың шетінен пәтер жалдауға тура келді. Оның өзі өте тар, тапқанымыз пәтер ақысынан аспайды. Оның сыртында балалардың киім кешегі ас суы бар дегендей. Балаларымыз тар бөлмеде таршылық көрмесін деп елімізде қолға алынған бағдарлама арқылы екібастұзға көшуді жөн көрдік. Отағасы құрылысшы екен. Балаларды мектеп пен балабақшаға орналастырған соң екі қолға бір күрек алуға әзір. Ал Нұрсұлтан қаласы әкімдігінде Елорда жастары сыйлығы байқауының ұйымдастырушыларымен баспасөз конференциясы өтті деп жазады Астана Ақшамы. Екібастұз қалалық нөмірі 3-ші ауруханаға жұмысқа орналастым. Ұжым өте жақсы қарсы алды. Білгенімді ел игілігіне жұмсауға күш салып жатырмыз. Үйіміз жайлы, көршілермен де етене араласып кеттік. Бастысы балаларымыздың кең үйде мәре-сәре болып жүргені қуантады. Әлеуметтік саланың үздік қызметкері, өндірістің үздік қызметкері, жас волонтер, үздік кәсіпкер, үздік есімен менеджер номинацияларымен қатар ұлттық өнер және үздік жастар театры деген аталымдар енгізілді. 100 000 теңге жүлдеге қосымша ерекше статуэтка тапсырылмақ. 30 қарашада бейбітшілік және келісім сарайында өтетін марапаттауға алыс жақын шетелден өнер майталмандары қатысады. Биыл 3-ші рет өткізілетін байқаудың номинациялар саны көбейген. Жастар жылын орай жыл жаңалығы және ерлігі үшін атты екі арнайы сыйлық қосымша тағайындалған. 14 пен 24 жас, 29 жас аралығындағы өз саласында озық жүрген жастарды қазылар алқасымен халық бірге таңдап шешуші дауыс SMS арқылы қабылданады. Баспасөз беттерінде жарияланған мақалалар туралы қысқаша шолып өттік. Әзірге айтарымызды. Рахмет, Қарлығаш. Шолуыңызға естеріңізге сала кетейік. Дәл қазір баспасөзге шолу жасаған павлодарлық әріптесім Қарлығаш Қасиетова.
Thank you.